Тарих ағай. Талас өзеніндегі шайқас 751 жылы шілдеде Тараз қаласының маңында Орталық Азияны бақылау үшін Атла қауылының жанында бір жағынан Аббасид халифаты мен Түргіш қағанаты және Таң Қытай әскерлері арасында яғни үш жақты шайқас болды. 751 жылға қарай арабтар Иранды, Иракты, Сирияны, Палестинаны жаулап алды және Түргіш қағанатының қарсылығына қарамастан оның оңтүстік бөлігін басып алады. Арабтардың енуімен аймақта ислам діні біртіндеп тарала бастайды. 749 жылы Қытай қолбасшысы Гао Сянджи Ташкентті алып, оның түркі билеушісі Мухедудуды өлтірді. Мухедудың баласының сұрауы бойынша және қоршауда қалып қойған Тараздағы араб әскерін қорғау үшін халифа Әбу Мүслім Қытайларды қарсы алу үшін Зият ибн Салихтың басшылығымен Йемендік атты әскер отрядын жібереді. Оған бұрын арабтармен соғысқан түркі тайпалары да қосыла бастайды. Шайқас кезінде екі жақта да 100 мыңға жуық жауынгер жиналды. Шайқас 5 күнге созылды. 5-ші күні қытайлықтарға күтпеген жерден қарлықтардың күші соққы берді. Шайқастың ортасында қарлықтар таң әулетінің әскеріне қарсы шайқасқа қосылады. Қарлықтардың мықты әскерінен қорыққан Қытай әскері кейін шегінуге мәжбүр болады. Шайқас таң империясының шекараларының батысқа қарай жылжуын аяқтайды. Сонымен бірге Қытай әскери басшылары араб күштеріне айтарлықтай зиян келтіре алды. Бұл олардың шығысқа, жетісуға, Түргеш қағанатының жерлеріне ілгерілеуін тоқтатты. Шайқастан бірнеше жыл өткен соң басталған Ан Лушан көтерілісі Таң Қытайдың күшін жойып, императорды өзінің шекара гарнизондарын шығысқа қайтарып алуға мәжбүр етті. Бірқатар ғалымдар шайқастың стратегиялық маңыздылығын төмендетіп көрсетеді. Тарихшылар Стивен Стар мен Джеймс Миллордтың пікірінше, Таң әулетінің Орталық Азиядағы билігінің түгесілуіне Талас шайқасындағы жеңіліс емес, Ан Лушан көтерілісі себеп болды дейді. Олардың пікірінше, дәл осы себептен кейін Қытай әскері Шыңжаңнан кетуге мәжбүр болды. Бұл шайқастың жергілікті түркі халықтарына әскері туралы олар одақтас қарлықтардың аз ғана бөлігі соғыстан кейін исламды қабылдады. Ал олардың көп бөлігі тек 10-шы ғасырдың ортасында, яғни Талас шайқасынан 3 ғасыр өткен соң ғана исламға өтті деген пікір ұстанады. Тағы бір сарапшы, профессор Денис Синор, батыс түрк қағанатының ішкі істеріне араласу Қытайдың Орта Азиядағы үстемдігіне нүкте қойды, өйткені қағанаттың жойылуы мұсылмандардың негізгі жауынан құтқарды деп жазады. Я, құрметті көрермен, тарихта Атлах шайқасы деп қалған бұл шайқас туралы тағы да қосымша ақпарат білгіңіз келсе, мәлімет білгіңіз келсе, e-history.kz сайтынан кіріп сол жақтан таба аласыз. Тарих ағай.